Ассаламу алейкум, ардақты ағайын, эфирде бірінші Қарағанды телеарнасының ақпараттар қызметі. Студияда Қайрат Айдашев. Тілшілер дайындаған жаңалықтармен танысып болыңыздар. Қарағандыдағы Қойбасы ауылындағы бруцеллезге қатысты екінші сараптама қорытындысы шықты. Қарағанды мемлекеттік медицина университетінде болашақ мейірбикелерге арнап бос орында жәрмеңке өткізілді. Қарағанды гуманитарлық колледжінде облыстық колледж студенттері арасында дәстүрлі Серік Асымпарұлының оқулары өткізілді. Қарағандыдағы Қойбасы ауылындағы бруцеллезге қатысты екінші сараптама қорытындысы шықты. Бір ай бойы малдардың жаппай бруцеллезі жасырынып келген Қойбасы ауылының жайын арнамыздан кеше ғана көрсеткен болатынбыз. Үш жылдың ішінде бірінші рет жүргізілген тексеріс нәтижесінде 57 бас малдан жұқпалы дерттің белгілері анықталыпты. Ал төрт түліктен жұқтырған ауыл тұрғындарында бұл ауыр індет күннен күнге асқынып бара жатқан көрінеді. Мәселенің анық-қанығын Мейрамгүл Салқынбаева баяндасын. Ірі қаралардың жаппай ауруына вакцинаның уақытылы егілмеуі себеп болған. Өйткені қажетті ветеринарлық шаралар үш жылда өткізілмеген. Салдарынан ауылдың малдары бұзау тастап, кейін инфекциялық ауру адамдарға да тараған. Мамандар бруцеллезге шалдыққан ірі қаралардың өнімін пайдаланған тұрғындарды да арнайы тексеруден өткізіп, қауіпті дерт төрт адамға жұққанын анықтаған. Әзірге төрт адамнан анықталып отыр. Қазір біз олардан тағы да қан алып зертханаға жібереміз. Содан кейін нақтысы белгілі болады. Қазір біз ештеңе айта алмаймыз, тек ол адамнан адамға жұқпайтынын айтқым келеді. Тұрғындар 5 сағат күттіріп қойған дәрігерлер бұл дерттің алдын алу шаралары жайлы түсіндірмегенін айтады. Малдан жұғатын кеселге қарсы қандай дәрі-дәрмекті ішу керектігін де білмейді олар. Ал бүгін Қойбастың 14 жастағы тұрғыны Ботагөз есімді қыздың ыстығы көтеріліп, ауруханаға жеткізіліпті. Әзірге ол дәрігерлердің қарауында болмақ. Мойнынан лимфа узлы ісіп, содан температурасы көтеріліп, уколын бәрін істеді 5 күн бойы. Бірақ ыстығы бәрі түспей, сол больницаға алып кетті. Қалай емдейтін не айтқан жоқ ештеңені. Сол үшін анализ шыққанда бірақ айтамыз деп. Мейрамгүл Салқынбаева, Ғабиден Құрышбеков, Ернұр Жомарт, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды облысының кәмелетке толмағандардың ісі жөніндегі мамандандырылған ауданаралық сот отырысы өтті. Жоспарлы түрдегі шарада ағымдағы жылдың 3 айында судьялар 168 істі қарағаны мәлім болды. Фемида өкілдерінің пайымдауынша бұл өткен жылға көрсеткішпен салыстырғанда 1,5 есеге көп. Жиналғандар сондай халықтың мұң мұқтажын тыңдады. Бюджеттен 4 миллион сомадай қаражат бөлінген мына ғимаратта ағымдағы айдан бастап 5 құрам жұмыс істейтін болады. Әр кабинетте аудио бейне таспалары бар. Өткен жылы аудандық соты кәмелетке толмағандардың 2000-нан астам әкімшілік істерін қарап, 405 адамның арызын тексерген екен. Айналдырған 3 судья жұмыстарына қанша күш түссе де, әкімшіліктен бөлек азаматтық қылмыстық істерді де қозғаған. Ал бүгінгі халықты қабылдау ашық күнінің мақсатын олар былай түсіндірді. Осы құрамның міндеті қаралып жатқан істерге баға беруіміз, келген азаматтардың қандай шағымдары бар, іс қай уақытта қаралады, тағайындалған уақытында өткізіп жатыр ма, процесс қалай өтіп жатыр, қандай сұрақтар бар, қорытындылап айтқанда мұң мұқтажы бойынша осындай сұрақтарға жауап беруге тырысамыз. Судьяларға арызымен бірінші кірген теміртаулық Татьяна Саликова болды. Екі ұлы мен жалғыз басты ана бұрынғы күйеуін әкелік құқығынан айырғысы келеді екен. Айтуынша 3 жыл бұрын ажырасқан бұрынғы күйеуі баласына әлі күнге дейін бақыр тиында бермеген. 2012 жылдан бері әкесі балаларына алимент есебінде 121 мың теңге қарыз. Татьяна жұмыссыз атаның баласына үлкетер ештеңесі жоқ дейді. Мы с ним не проживаем с 2011 года и... Біз 2011 жылдан бері бірге тұрмаймыз. Менің үлкен ұлым 16-да. Келесі жылы мен оны Ресейге оқуға апарамын. Сонда маған әкесінің кедергісі көп болар хақ. Өйткені қолхат жазуы керек дегенде құжаты көбіз. Ал оның не тұрғылықты мекен жайы да жоқ. Мен не істеуім керек? Оны әкелік құқығынан айырғым келеді. Татьянаның сөзінің жаны болғанымен судья Гүлнара Смайлова бір алимент төлемеген үшін әкелік құқықтан айыру қиын деп баса айтты. Если это уважительные причины, по которым он не может сегодня выплатить эту задолженность, все это должно исследоваться только судом, и суд должен. То, что вы, значит, говорите о том, что он привлекался к уголовной ответственности, это не основание для лишения родительских прав.
Бірі алимент төлемеді десе, енді бірі баласын өзіне қайтара алмай әлек. Марина Булат алимент төлеуші ана. Қызы 18-ге келіп, өгей анасы асырап алғысы келетін айтуда. Соттары 17 наурыз күнге ауыстырылыпты. Сорақысы сол, сотта құқығын қорғайтын адвокатты жалдауға әйелдің қалтасы көтермейді екен. Желаете иметь адвоката? Если суд посчитает возможным, вам помощь будет оказана бесплатная, квалифицированная. В этот же суд обратитесь с заявлением при наличии уважительных причин. Айта кетейік, өткен жылы жалпы облыстан атана құқығынан айыру туралы 405 арыз түссе, соның 360-ын сот мақұлданды. Сондықтан да Татьяна мен Маринаға облыстық сот төрағасы Асқар Марданов заңға сеніп сотқа үміт артуларын сұрады. Гүлназия Мерханқызы, Олжас Қаппасов, Ернұр Жомарт, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды мемлекеттік медицина университетінде болашақ мейірбикелерге арнап бос орынды жәрменке өткізілді. Еліміздің әр облысынан келген қатысушылар үш жақты келісімге қол қойды. Бұл жиындағы басты мақсат жоғарғы оқу орындарын бітіруші түлектерді жұмыспен қамту. Бос орынды жәрменке тақырыбында өткізілген отырыста жас мамандарды баспанамен қамтамасыз етуде қарастырылды. Кездесу аясында осындай бірқатар сала мамандардың қажет екендігі де айтылды. Клиникалық бөлім бастығы Серік Шуақбаев түлектерді жұмысқа қабылдану үшін енгізілген биылғы шартпен таныстырды. 5 жыл олар бакалавриат оқиды, 5 жылдан кейін 2 жыл интернатура оқиды. Интернатурадан кейін мынандай мамандық бойынша акушер, гинеколог және балалар дәрігері 2-3 жыл резидентурада оқу керек. Биыл вот сондай шарт болды. А терапевттар, хирургтар және де жалпы тәжірибелік дәрігерлер олар 7-ші курстан кейін интернатурадан кейін жұмыс істеуге беруге болады. Жәрменкеден үлкен үміт күткен жастар осындай жиынның өткізіліп жатқанына алғыстарын білдіріп жатты. Тіпті солтүстік Қазақстан өңірінен келген студент Ақжан Қасымова өз ісінің маманы болуға таңдауын жасап та қойыпты. Мен бүгінгі күнге таңдауым жасадым. Мен өзімнің туған жеріме, солтүстік Қазақстан облысы Айыртау ауданына, аудандық ауруханаға барып жұмыс істеймін. Мен интернатураға терапия бағыты бойынша түстім. Сол енді болашақта терапевт болып барамын. Республиканың бар аймағынан жиналған өкілдер болашақ мамандардың біліктілігі мен тұрмыс жағдайларын баса назарға алды. Шалғай елді мекендердегі түлектер де бұл жәрменкедегі тақырып ауқымынан тыс қалған жоқ. Ұлытаулық Алмат Сакиров өз өңіріндегі жеңілдіктерге тоқтала кетті. Мынау бүгінгі жаңағы жұмыс беру жәрменкесіне біз Ұлытау ауданынан келіп отырмыз. Қазіргі уақытта Ұлытау ауданы Қарағанды облысындағы өте шалғай орналасқан аудан. Біз мынау медицина саласының мамандарына мынандай көмек көрсетеміз деп отырмыз. Тұрғын үймен қамтамасыз ету, оның ішінде тұрғын үймен қамтамасыз ету үшін қазіргі уақытта ауданымызда тұрғын үй құрылысы қарқынды дамуда. Келесі жылға да 10 үй тұрғын үйді салу жұмысы басталып кетті. Оны амандық болса келесі жылы аяқтаймыз деген жоспарымызда бар. Сонымен қатар демеушілер тарапынан 500 мың теңге көлемінде жәрдемақы және дипломмен ауылға бағдарламасы бойынша 2,5 миллион теңгеге жуық жаңағы тұрғын үй алу үшін жәрдемақы беріледі және 200 мың теңгедей жаңағы жәрдемақы бірінші көтерме жәрдемақы беріледі. Осындай бастамамен қолға алынып отырған игі шара түлектеріміздің білікті маман болып шығуына өз септігін тигізді. Қоғамда маңызы зор мамандық иелеріне тек білімдерін арттырса болғаны, ал үкімет тарапынан жасалатын көмек әрдайым өз жалғасын таппақ. Мақсат Бисенаев, Олжас Қаббасов, Ернұр Жомарт, бірінші Қарағанды телеарнасы. Жастар жастарға. Осылай аталатын облысішілік керуен биылғы жылға жұмыстарын бастап кетті. Басты мақсат жастарға елімізде жүргізіліп жатқан саясатты насихаттау мен өзекті мәселелер жөнінде ақпараттық көмек көрсету. Жастар жастарға ақпараттық мәдени керуені Абай ауданынан бастап барлық облыс өңірін жыл бойы шарлап шықпақ. Жобаны іске асыру барысында ақпараттық топтар шалғайда жатқан елді мекендерді де қамтиды. Жастар саясаты ісі жөніндегі басқарма басшылығы қолға алған бастама алыстағы ағайындардың саяси сауаттылықтарын аша түспек. Бүгін біз жастардың ақпарат керуенін ауыл қалаларға жіберіп жатырмыз. Негізгі мақсатымыз елбасының жолдауын жастарға түсіндіру, оның ішінде мемлекеттік бағдарламаларды қолжетімді баспана, еңбекпен қамту 20-20 бағдарламаны жастарға түсіндіріп, олардың бүгінгі атқарылып жатқан шаруалардың барлығын жастарға түсініп,
Жолға шыққандар ішінде ішкі істер департаментінің басшылары, балалар құқығын қорғау басқармасы, Жас Отан жастар қанатының өкілдері бар. Олардың құрметіне арнайы шағын концерттік бағдарлама да ұйымдастырылыпты. Барлық ақпараттық мәдени керуен құрамына Жас Отан жетекшілігі де сәт сапар тілеуді ұмытпапты. Жыл сайын дәстүрлі өтіп жатқан жастар жастарға мәдени ақпараттық керуен жаңа басталу маусым, жаңа маусыммен құттықтаймын. Сіздерге әрдайым жұмыста сәт сапар тілеймін. Керуен құрамындағылардың әрқайсысына өзіндік тақырыптар негізделген. Сапар барысында халықты ақпаратпен сусындатуға бағытталған топ әр өңірдегі күрделі мәселелерді де басты назарға алмақ. Абай ауданына жолға шыққан топ құрамындағы Ернат Сейтқазұлы өз ісінің маманы. Біздер бүгін осы Қарағанды облыс жастары, жастарға атты ақпараттық керуені 2014 жылғы жұмысын бастап отыр. Осы бүгінгі ақпараттық жастарға керуені Абай ауданына жүргелі тұр. Осы Қарағанды облысының барлық жастарының қолдауымен мен осы жастар бастамашыл орталығы ақпараттық насихаттау жұмыс бөлімінің маманы есім Ернат Кемал Сейтқазұлы осы жастарға керуенінің құрамында осы жастардың көкейіндегі өзекті сұрақтарға және өздеріне жауап тапсын деген ниетпен осы елбасының жастарға арналған бағдарламаларын, жастар саясатын жүзеге асыруға арналған бағдарламаларды түсіндіру мақсатында осы керуеннің құрамында кетіп бара жатырмын. Осылайша әр өңірдегі жастар бір-бірімен ақпарат алмасып, еліміздің барын бағалап, жоғын түгендеп жатса, талай мәселенің басы ашылары анық. Жыл сайын игі бастамамен халық назарынан тыс қалмайтын ақпараттық мәдени керуен құрамының атқарар қызметі зор. Мейрамгүл Салқынбаева, Мақсат Бейсенаев, Айдын Жақан, Ернұр Жомарт, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал Майқұдықтағы 77-ші мектепте патриоттық байқау өткізілді. Балалар тұрғылықты жерінің тағдырына алаңдаушылық білдіріп, экологиялық жоба жасап, оны жылда ұйымдастырылатын «Мен азаматпын» атты акциясын ұсынған. Білім ошағында қалалық мәслихат депутаттары белсенді оқушылармен кездесу өткізіп, жастардың ой-пікірімен бөлісті. Осы біздің жас ұландар өздерінің іс-шараларын атқарып жатыр. Халық қалаулысы Марина Галес депутаттық қабылдау өткізді. Отырыста жасөспірімдер, көгілдір тоғандар шағын ауданындағы аяқталмаған құрылыстардың қауіп тудыратындығын тілге тиек етіп, салдарынан тұрғындар түрлі қауіпті жағдайға тап болатындығын атап өтті. Шағын ауданның дәл ортасында орналасқан Витамарс жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің ғимараты 1995 жылдан бастап бос қаңырап тұр. Құрылыс аяқталмаған объектіде өте көптеген үйсіз адамдар мен иесіз ит-мысықтар мекендеуде. Ауданның тазалығын қалыптастыратын жоба жасаған оқушылар оны біршама жауапты мекемелерге жібергенмен оң нәтиже шықпады. Тиісті органдар хатты алса да әлі күнге дейін ешқандай жұмыс жүргізбеген. Жастар қаңырап тұрған ғимарат қаңған ит пысықтар үйсіз күйсіз жандарға толған жеткізді. Айтуларынша шағын ауданның айналасында қоқыс бұл жерде тұратын бүлдіршіндердің ойын алаңына айналған. Шағын аудан жаяу жүргіншілер жолымен толық қамтамасыз етілмеген. Адам өмір мен денсаулығына қауіпті жолдар бар. Көгілдір тоғандар шағын ауданында жаяу жүргіншілердің ең көп жол жүретін тротуардың яғни үстінде 2009 жылы инсар дүкені салынған болатын. Полицияның жас қырандар мен мектеп оқушыларынан құралған көмекші топ үнемі шағын ауданның көшелерін аралайды. Олардың сапарында кездесетін проблема жаяу жүргіншілер жүретін жолдар жоқтығымен байланысты. Әсіресе күзде бұл жердің жолы балшыққа айналады. Қауіпсіздік белгілері қойылмаған тас жолға жаяу жүргіншілер де ортақтасатын көрінеді. Конечно, это ужасно. Дети с крыши прыгают, понимаете? Может, травму получают. Потом ходят туда, оправляются, кому не лень. Здесь бомжи ходят, все здесь. Вот ужас это, что творится. Депутат Марина Галес бұл мәселелерді өз қадағалауын алып, тиісті мекемелердің арнай жұмыс жүргізуіне ықпал жасайтын атап өтті. Белсенді оқушылардың күткеніндей, алдағы уақытта жауапты мекемелер қажетті шаралар қолдану қажет. Будем делать официальные запросы соответствующей инстанции. Біздер тиісті мекемелерге ресми хат жібереміз. Қазір менің қолымда барлық керекті құжаттар бар. Оның ішінде оқушылардың еңбектері және құзырлы органдарға қажетті материалдар. Жаңабек Нарев, Ернұр Жомарт, бірінші Қарағанды телеарнасы. Жаңалықтарымызды одан әрі жалғастырамыз. Қарағанды гуманитарлық колледжінде облыста колледж студенттері арасында дәстүрлі Серік Ақсұңқарұлының оқулары өтті. Онда алаштың ардақты ақынының колледжде аудиториясы ашылды. Жаңа бөлім студенттерге шайырдың ғұмыры мен лирикалық жырларының қасиетін ұғындырып, жастарды ізгілікке тәрбиелейтін орын болмақ. Yeah.
туған халқының мұң мұқтажын, ғажап мұрасын Алланың берген мүмкіндігін пайдаланып, әлемге әйгілейтін ақындар жүректен құйылған шынайы сезім арқылы ұлт руханиятын көкке көтермек. Ақсұңқарұлының шығармалары да даланың дархандығы мен заңғар көктің биіктігіндей қазақ жанының тазалығын мөлдір лирикаға сыйдырып келеді. Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері Серік ағамыз атындағы сыныпта сыршыл лирика мен автордың өмірінен оқырманға мағлұмат беріп, қазақ руханиятының асыл құндылықтары ақын өлеңдерімен насихатталмақ. Педагог мамандықтар дайындайтын болғандықтан бұл аудиториядан дәріс қанадан бүкіл біздің мамандықтардың студенттері өтеді үшін. Сондықтан бүкілі де білім жүретін мына жерде қандай кабинет кірген ақындар. Сіздер бала тәрбиелейсіздер, оқытасыздар. Ол ақын деген адамзатты оқытады, адамзатты тәрбиелейді. Бүгінгі күні колледжімізде облыстық дәстүрлі Серік Ақсұңқарұлы оқулары өтіп жатыр. Бұл оқулар үш номинациядан тұрады. Бірінші номинация «Өмір татты, сүйем бірақ өлеңді» деп аталады. Бұл номинация бойынша студенттер ақын өлеңдерін мәнерлеп оқып жатқа айтады. Келесі номинация бойынша «Туған жоқ менде, жоқ менде атаның ұлы, жаныма маза бермейді, жаханның ұлы» номинациясы бойынша жас ақындар өз өнерлерін ортаға салады. Ал үшінші номинация бойынша «Жүрекке жақын әндер» атауымен жас әншілер өнерін ортаға салмақ. Поэзия – ақиқат пен парасаттылықтың, нәзіктік пен биіктіктің өлшемі. Алаш сыйлығының лауреаты Қасым Мұқағалилардан кейінгі қазақ жерінің көшін баста келе шыққан ақындардың бірі Серік Ақсұңқарұлының дәстүрлі оқулары гуманитарлық колледжде студенттер арасында ұйымдастырылды. Серік ағамыз өлең өлкесінде тек Қарағандының емес, арқа өңірінде мектебін қалыптастырған тұлға дейді шайырдың ізбасары інісі Серік Сағынтай. Осы арқаның жеті облысының өңірі айтуға болады, үлкен поэзиядағы, әдеби ортадағы үлкен темір қазық болатын ақынымыз Ақсұңқарұлы. Бір кішкентай оқу орнында отқан дүние емес, облыстың күллі жастарын жинап, ертеңгі отансүйгіштіктің, жалпы поэзияға, әдебиетке, қазақтың руханиятына қызығудың, соны насихаттаудың үлкен бір шарасы. Шығармашыл жастар сайысына үш номинация бойынша аймағымыздан 60-тан астам үміткер қатысты. Үш бөлімнен тұратын мәреде жас ақындар сайысы, автордың саз дәуенге жазылған өлеңдерін шырқаған әншілер және шайырдың өлеңдерін мәнерлеп жатқайтатын талантты талапкерлер бақ сынады. Ерболан Мақатай аталмыш колледждің екінші курс студенті, Ақсұңқарұлының 50-ден астам өлеңдерін жатқа білетін үміткер. Ұйқас буын өлең жазылғанда мағынасы жағынан болса да ерекше, және бұл бір өте бір қиын түрде, солай қиыннан қиыстырып дейді ғой, сондай қиыннан қиыстырылған түрде жазылған өлеңдері. Үш номинация бойынша өнерпаздар бәсекесінде ақынның бірнеше өлеңдерін жатқа айтқан Саран гуманитарлық колледжінің студенті Аягөз Сыздық, жас ақындар бәйгесінде Қарағанды гуманитарлық колледжінің студенті Ақмаржан Жорабаева, әншілер байқауында Балқаш гуманитарлық техникалық колледжінің білімгері Жанболат Ұзақбай бас бәйгені қанжығаларына байлады. Жаңабек Нарф, Айдын Жақан, Ернұр Жомарт, бірінші Қараған телеарнасы. Қазақстанда алғаш рет бизнес-кейстерді тау-кен саласында шешу бойынша чемпионат өткізуде. Қуантарлығы сол, Қазақстанның барлық жоғарғы оқу орындарының ішінен қаламыздағы Қарағанды мемлекеттік техникалық университетіміз бірінші қатысып отыр. Аталмыш жобаның мақсаты Ресей және Қазақстандағы техникалық оқу орындарының талантты студенттерін тау-кен саласында шебер маман етіп шығару, дейді ұйымдастырушылар. Қос тараптың 20 жоғары оқу орнынан 1000-ға жуық дарындары қатысатын көрінеді. Оның үшеуі қазақ елінен. Бизнес кейс чемпионатына 2 жыл ғана болса да, даму жолымен қатысушылар қатары жылдан жылға артып келеді. Сегодня мы присоединяемся к всероссийскому движению по поддержке способных, талантливых молодых людей. Приветствую участников и гостей. С уважением, вице-министр индустрии и новых технологий Республики Казахстан Бахыджан Джаксалиев. Тау-кен саласындағы дарынды студенттерді анықтау және оларға жәрдем жасаушы бизнес-кейске 6 команда қатысатын көрінеді. Алғашқы екінші кезеңдерден өткен отандастарымыз Ресей елінің болашақ мамандарымен сынға түспекші. Командалар өздерінің бизнес-кейстерді ұсынады. Бизнес-кейстерде шектеулік қаражатты қолдана отырып, қазіргі технологияларды модернизациялауға ұсыныс жасайды. 6 команда, олардың аттары көмір, осьми немесе шахта. Қатысатқан студенттер бірінші, екінші, төртінші курстар. Бизнес-кейс тау-кен саласында тәжірибе алмасуға да үлкен септігін тигізуші бірден бір жоба. Гүлназия Мерханқызы, Қайрат Рашитов, Ернұр Жомарт, бірінші Қарағанды телеарнасы.
Хабарландыру. Құрметті қарағандылықтар және қала қонақтары, Наурыз мейрамы 2014 мерекесі қарсаңында сіздерді ертең өткізілетін ауыл шаруашылық жәрмеңкесіне шақырамыз. Қарағанды қаласының юбилейный, Гринмарт сауда үйі, турист дүкені, ғасыр коммуналдық базары, Сұрыптау кенті, Феникс сауда үйі жанындағы алаңдарда және Пришахтинск елді мекеніндегі Вест базарында аудандар және жергілікті тауар өндірушілері ет, сүт және көкөніс өнімдерін ұсынады. Тауар сатылымы орташа нарық бағасынан 10-15%-ға төмен. Келіңіздер. Қасиетті жұма күні редакциямызға келіп түскен жаңалықтардың реті осындай болды. Егер де қандай да бір қызықты ақпараттарыңыз болатын болса, 42-06-49 телефонына қоңырау шалдырмаңыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Демалыстарыңыз сәтті өтсін ағайын.